Бүгін Трансэнерго акционерлік қоғамы Әлия Молдағұлова даңғылы мен ағайынды Жуантар көшесінің қиылысындағы жылу жүйесін жөндеуге кірісті. Аталған аймақтағы жылу құбырлары соңғы рет осыдан 20 жыл бұрын алмасқан. Сол уақыттан бері осы аудандағы жылу жүйесінің арагідік жыртығы жамалғаны болмаса жөні түзу жөндеу көрмепті. Бұл жерлерде былтыр бірнеше жылы қыста бірнеше рет ақаулар болып қазылып жөнделді. Сондықтан бұл жүйенің деген құбырларын алмастыру жұмыстары жүріп жатыр. Демек құбырлар жаңадан алмасса деген жылуды қыстыгүні тоқтатуда жаяды. Теміржол басқармасы жанындағы нөмірі 14-ші жылу камерасы мен әуе қорғанысы күштері әскери институтын қосатын құбыр желісінің жалпы ұзындығы 180 метр. Сондай ақ жаңаратын жылу жүйесі көлік қозғалысы көп ағайынды Жуантар көшесін қиып өтпек. Осыған орай аталған аймақтағы құрылыс жұмыстары негізінен көлік қозғалысы саябырсыған түн мезгілінде жүргізілетін болады. Кешкі сағат 8-ден таңғы 6-ға дейін жолдан өтіп құбырларды салып көміп, келесі күн таңертең машиналардың транспорттың жүру жолын ашуымыз керек. Биыл Ақтөбеде барлығы 10 шақырымнан астам жылу құбыры алмастырылуы тиіс. Оның 10 шақырымға жуығы қазына қаражатының есебінен жаңартылып жатса, 2,5 шақырымға жуық құбыр Трансэнерго акционерлік қоғамына тиесілі қаржыға жөнделуде. Қазір қаламыздың тұрғындар қалашығы сүт зауыты аудандарындағы бірқатар көшелерде жылу қазандықтары алмастырылып, құбырлар қайта қалпына келтірілді. Қуанышбек Серікжан, Марат Ақажан, Тәулік.